Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге болған мен, Гән Казак. Және де бүгін біз бүткіл адамның рекін шығарған және бұл бүткіл адам қорқынышты болған FNAF ойынын ойнайтын боламын. Достар, мен FNAF 1, FNAF-тың біріншісін мен бесіншісіне дейін ойнадым. Бесіншісін әрі қарай ұтамадым, сондықтан мен қазір Фреддидің екіншісін бастайын деп жатырмын. Мен қазір осының бір рет ойнадым біріншісін. Біріншісін өзім ұтамадым, сондықтан, достар, мен сіздермен бірге осымен видео түсірейін деп шештім. Ал енді кеттік, жалғастырып көрейік. Мен ютубтардан көргенмін қалай ойнайтынын, бірақ сөйтіп ойнап көреміз қазір. Үйретеді өстіп. Мен өстіп осыны ойнап көргенмін. Біріншісін ойнадым. Мен оны ютубтардан көрдім. Осы FNAF ойыны рек болғаннан кейін мен соны түсіремін деп шештім. Чика кетіп қалды ғой. Мына жерде сол осы баяғы FNAF 1-дегілер жатыр сынып. Оған мән беру керек емес. Жаңа бізге сары Чиканы жаңа тауып алу керек. Жаңа ол бір жерге кетіп қалды. Мына жерге кеткен жоқ, мына жерде тұр екен ғой. Так, онда өйстіп істей беруіміз керек. Так, мына жердегілер че-то. Және мен біріншісін ойнаған кезде, достар, мені мынау көк түсті Бонни қорқытып жіберді, мынау қоян. Бірақ мен онша қатты қорыққан жоқпын, бірақ басқаларын көрген жоқпын қалай қорқытатынын. Бірақ сосын сіздермен бірге көретін боламыз. Бұлар әлі тұр бізге. Так, осы жердегілерден камералардың свет жағып қарап тұру керек. Ал қарап тұрмасаң да, өйстіп ұстап алады қорқытып. Мына жерден шар ұстап тұратын тұр. Так, мына жердегі Чика кән, Чика міне тұр әлі. Әлі қозғалмайды неге? Так, өстіп мынаның үстін көреміз. Бұлар әлі тұр. Мыналар че-то бізде ешкім қозғалмай жатыр әлі. Енді біріншісі оңай болады, екіншісінде уже қиындап бастайды, достар. Так, мынау өйстіп бүткіл жерді қарап шығамыз. Әзірге ешкім жоқ. Так, өйстіп осындай бір шапка киетін шыққан және фонарик шыққан. Өйстіп жан жағын, коридорларды свет жағып қарап тұру керек. Олардан құтылу үшін бізге шапканы, мынау шапканы бүйтіп киіп тұру керек. Сонда біз тек ұстай алмай біріншісін жеңеміз. Бірінші мыналар әлі тұр, қозғалмайды екен ешқайсысы. Так, онда бізге мына жердегі, так, осы ешкім жоқ мына жерде, че-то ешкім қозғалмайды да. Короче, достар, мына жерде әлі ойнап жатырмын. Екінші сағатқа келдім, түнгі сағат 2-ге, бірақ әлі де ешкім қозғалған жоқ. Әлі күттім, достар. Так, өйстіп жүреміз. Мына жерде әлі ешкім қозғалған жоқ. Чика ол что біреу қозғалайын деп жатыр. Камераны біреу бұзып тастады. Міне, Бонни жоқ уже. Мына қоян Бонни, мына жерде тұр ғой. Так, бізге уже жан жаққа қарап тұру керек, а то ол бізді бүйтіп қорқытып жіберуі мүмкін. Мына жерге қараймыз, толтырса өйстіп. Мына жерде Бонни әлі тұр. Светін жандырып қарап тұру керек. Үшінші сағатқа келдік уже. Бұл Фредди атақты болған соң, мен де түсіргім келді, қалай менің реакциям, қалай қорқытады деген сияқты. Сондықтан әрі қарай, достар, ойнай береміз. Так, осылай мына Бонни әлі тұр, Чика әлі тұр. Мына жердегілер бүтін. Мына толтырып қою керек, не екенін білмеймін, бірақ толтырып қою керек. Так, так, мына әлі тұр, тұр. Бонни уже артқа кетіп қалған. Әлі тұр. Так, өйстіп істеп тұруымыз керек. Бонни уже жоқ. Мына жерде тұр. Так, ол мына жерде тұр әлі. Жандырып тұруымыз керек. Мынаны толтыру керек тез-тез. Оны камерам бұзды. Мынау тұр әлі. Осы Бонни деген. Болмай қойды, достар. Жаңа осы жерден қорқытып еді. Енді ұсталған жоқпын. Осы тоқтатын сияқтымын что-то. Так, мына жерде Чика жоқ. Чика қайда кетті? Так, бізге көру керек. Мына жерде тұр Чика. Тұмсығы жоқ. Так, енді мынаны тез-тез толтырып қояйық. Так, мына Чика мына жерде әлі тұр. Бонни тұр. Так, бізге жан-жаққа тез-тез қарап тұру керек. Біріншісін бесінші түнге, бесінші сағатқа дейін жеңетін сияқты. Мен FNAF бірдің біріншісін енді бастап ойнағанда бесінші сағатқа дейін ойнадым. Мынада да сондай деп ойлаймын. Бірақ так, өйстіп тексереміз, короче. Так, мынау әлі тұр. Чика мына жерде уже жоқ. Значит, бізге мынау туннельде жүруі мүмкін. Туннель. Ол жоқ. Мынау қайда? Қайда кеткен мынау? Ой, мына той мына жерде Фредди жүр ғой. Басылайық. Чика ана жерде жүр, достар. Чика ана жерде жүр. Ана бесінші сағатқа дейін ойнамайды екен, достар. Алтыншы сағатқа дейін ойнайтын сияқты. Чика қайда кетті? Так, бізге өйстіп тұру керек. Мына жерден Чика келіп жатыр. О, достар, ұттық. Біріншісін ұттық. Біріншісі қиын болған жоқ, енді екіншісін көреміз қазір, достар. Екіншісі что-то қиын болатын сияқты. Так. Міне екіншісі басталды. Тексеріп тұру керек. Тексеріп тұру керек. Біріншісі қиын болған жоқ. Енді қазір тексеріп көреміз. Так. Мына жерде Чика тұр. Мына алтыншысында уже қиын болатын сияқты что-то. Так, мына тұр. Так, мыналар әлі тұр. Так, мыналар что-то ешкім қосылған жоқ әлі. Мынаны бүйтіп толтырып тастайық. Мынаны уже сөйлемей кеттім, не сөйлейтінімді білмей қалдым мына ойын. FNAF деген негізі атақты ойын деуге болады. Көп адам ойнайды деуге болады негізінде. Мынау жаңа жер ғой. Достар, мен енді ойнап тұрмын, бірақ басында біріншісін біраз ойнадым. Одан кейін вообще ойнамадым. Достар, бұны қай жерден тартады десеңіздер, Google'дан немесе Play Market'тен Happy Mod деген приложение бар, содан іздеп жазсаңыз да сол тартуға болады. Әрине оған мегабайт керек. Бірақ қосу мегабайт құртпайсың деген ол уже естіледі. Так, енді достар, өйстіп жалғастыра берейік. Әлі де бізде ешкім қаққан жоқ. Мен қалай ойнауды түсінген сияқтымын. Камераны өшіріп тастады. Так, Бонни кетіп қалған сияқты ғой. Бонни кетіп қалды. Бонни так қайда Бонни? Мына Бонни әлі мына жерде тұр. Бірақ ол бізге ештеңе емес. Өйстіп әлі. Өйстіп. Короче, бұл ойында ең басты мақсат осы жерден аман қалу алтыншы сағатқа дейін. Мен бірінші түнде аман қалдым, енді екіншісінде көреміз қазір. Даже не сөйлейтінін білмейсің бұл ойыннан. Мына жерде Чика кетіп қалды. Чика бір жерде тұр, толтырып қою керек. Әзірге Чика жоқ. Қайда Чика? Мына жерде той Бонни әлі тұр. Мынау Мангл мына жерде жүр ғой. Короче, Фреддидағылардың бәрін білемін. Спрингтрап, Автом. Достар, кім Фредди біледі және оның не екенін білетін болса, комментарий жазып кетіңіздер. Мен оларды оқимын және жауап беремін. Так, енді мына жерде әлі ешкім жоқ. Екі жақтан келіп жатыр, достар. Маған жаман ғой. Екі жақтан келсе, онда толтырып қою керек. Мынау че-то бір қорқынышты че-то. Камерам бұзып тастады. Ой, ё, жаным қалмады ғой. Ух, шошып кеттік қой, ё-моё. Қой, достар, мынаны сосын жалғастырайық. Ал осымен видеом бітіру керек. Осымен сіздермен бірге болған мен, Гайм Казак. Егер де сіздерге видео қызық болса, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Енді бұл ойынды жалғастырғыларыңыз келсе, онда комментарий басып, лайк басып және подписаться кнопкасын басып кетіңіздер. Сіздермен бірге болған мен, Гайм Казак. Сау болыңыздар.